Жұрт, бүгін салонда мына машинаны тауып алғансың ғой. Грандeur 22 жылғы. Мотордың состояниесін қарасаңыздаршы. Завод болып тұр ғой машина әлі. Капот ашылмаған ғой әлі машинаның. Полный заводской биркеде тұр. 360 камерасы, парктрониктері, 18-дік баллондармен. Повторитель поворотника, боковой камера, бесключевой доступ. Салонын қарасаңыздаршы мына машинаның. Полностью электропакет, плавающие сиденья. Push старт, климат-контроль, подогрев обдув сиденья, подогрев руля, беспроводной зарядка, селектор передач кнопочный, комплекте екі кілт, автозаводымен, автохолд, электронный ручник, мультируль, круиз-контроль, подрулевой лепесток. 4-ақ мың жүрген машина. Заводтан шыққалы 4-ақ мың жүрген. Астындағы детальдарының бәрі әлі пакет шешілмеген. Поликтің асты, педальдарын әлі пакеттен алынбаған машина. 4000 пробегте тұр. Артқы шторкасы, подогрев, подлокотник, подстаканниктері, видеорегистратор двухзонный. Машина в масле, 4000 километр бар болған жүргені. Бағасы 12 миллион 700 мың теңге, Алматыға дейін доставкасымен бірге. Хабарласып тапсырыс беріп үлгеріп қалыңыздар. Экспресс доставкамен 25-30 күннің ішінде елге жеткізіп береміз.